инвесторлар туризм саласына да тың серпін бермек. Бұл ретте табиғатты сұлу солтүстік Қазақстан облысының әлеует жоғары. Мәселен, Айыртау аудандағы Имантау, Шалқар көлдеріне шекара асып келетін демалушылардың қатары жыл сайын артып келеді. Шетелдіктер курорттық өлкенің дамуына қызығушылық танытып отыр. Қалталы азаматтар өз қаржыларын басқа да салаларға салуға мүдделі. Жергілікті атқарушы билік осы мақсатта шет мемлекет елшілеріне 200 хат жолдаған. У нас много привлекательных отраслей для вложения инвестиций. Инвесторлар басқада салаларға қызығушылық танытып отыр. Атап айтсақ, ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу, машина жасау, тау-кен өндірісі мен құрылыс индустриясы. Қазірдің өзінде Бельгия, Австрия, Швейцария, Испания мен Словакия және Польша, Литва мемлекеттерінің елшілерімен келіссөздер жүргізіп жатырмыз.